Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы начинаем изучать новый раздел «Предание старины глубокой». Урок номер 33. Тема сегодняшнего урока – народная мудрость, халық даналығы. Сегодня на уроке ты научишься участвовать в речевой ситуации, слушать и понимать текст, пересказывать его по плану. Узнаешь, что такое картинный план. Упражнение номер 1. Разыграйте диалог. Продолжите его. Диалогты сахнала, оны жалғастыр. Ребята, вы знаете, что такое народная мудрость? Балалар, халық даналығының не екенін сендер білесіңдер ме? Это сказки, песни, загадки, пословицы. Бұл ертегілер, әндер, жұмбақтар, мақал-мәтелдер. Они передаются от старших к младшим, от одного поколения к другому. Олар үлкендерден кішілерге беріледі, бір ұрпақтан екінші ұрпаққа беріледі. В сказках добро всегда побеждает зло. Ертегілерде жақсылық әрқашан жамандықты жеңеді. А пословица – это краткое, мудрое выражение. Ал мақал – бұл қысқа дана сөз. Ребята, а какие сказки и пословицы вы знаете? Балалар, ал сендер қандай ертегілер мен мақал-мәтелдерді білесіңдер? Произноси правильно. Сказка, произносим сказка. Загадка, произносим загадка. Народная мудрость, халық даналығы. Упражнение номер 2. Рассмотрите картинки. Суреттерді қараңдар. Назовите сказки. Ертегілерді атаңдар. Вспомните, что такое сказка. Ертегінің не екенін естеріңе түсіріңдер. Сравните, совпало ли ваше определение с определением в учебнике на странице 165. Сендердің анықтамаларың кітаптың 165-ші беттегі анықтамамен сәйкес келді ме? Салыстырыңдар. Слова подсказки. Жадный бай ялдар көсе. Пустыня и верблюд. Почему у ласточки хвост рожками? Первая картина – это сказка «Пустыня и верблюд». Вторая картина – это сказка «Почему у ласточки хвост рожками». Третья картина – это сказка «Жадный бай ялдар көсе». Сказка – это занимательный рассказ о необыкновенных героях, событиях и приключениях. Упражнение номер 3. Прочитай заголовок сказки и слова. Предположи, о чем пойдет речь в сказке. Ертегінің тақырыбы мен сөздерді оқы. Әңгіме не туралы болатынын болжа. Лиса и коза. Түлкі мен ешкі. Бежала, жүгірді. Провалилась, сәтсіздікке ұшырады. Прыгнула, секірді. Выпрыгнула, секіріп шықты. Осталась, қалды. Упражнение номер 4. Послушай казахскую народную сказку. Қазақтың халық ертегісін тыңда. Подтвердилось ли твое предположение? Сенің болжамың расталды ма? Бежала лиса и провалилась в глубокую яму. Түлкі жүгіріп барып, терең шұңқырға түсіп кетті. Никак не могла она выбраться. Оның шығуға мүмкіндігі болмады. Шла мимо коза. Қасынан ешкі өтіп бара жатты. Она хотела пить и искала воду. Ол шөлдеп су іздеген. Увидела коза в яме лису. Ешкі шұңқырдан түлкіні көреді. «Эй, лиса, что ты там делаешь?» – спросила коза. «Эй, түлкі, сен онда не істеп жүрсің?» – деп сұрайды ешкі. «Здесь прохладно, есть чистая вода.
Мұнда салқын, таза су бар. Обрадовалась коза, что можно напиться воды, и прыгнула в яму. Ешкі су шетіне қуанып, шұңқырға секірді. Лиса быстро прыгнула на козу и выбралась из ямы. Түлкі ешкінің үстіне тез секіріп, шұңқырдан шықты. А коза так и осталась в яме. Ал ешкі солай шұңқырда қалды. Не зря в народе говорят: не верь лжи, не наживешь беды. Адамдар бекер айтпайды: өтірікке сенбесең, қиындыққа тап болмайсың деп. Прочитай сказку, ертегіні оқы. О чем говорится в начале? Басында не туралы айтылған? Какие события описаны в ней дальше? Ары қарай қандай оқиғалар сипатталады? Чем закончилась сказка? Ертегі немен аяқталады? В начале сказки говорится о том, что бежала лиса и провалилась в глубокую яму. Она никак не могла оттуда выбраться. А рядом шла коза. Она искала воду. Увидела коза лису в яме и спросила, что она там делает. Лиса ответила, что там прохладно, есть чистая вода. В это время коза прыгнула в яму. Лиса быстро прыгнула на козу и выбралась из ямы, а коза осталась в яме. Так лиса обманула козу. Найди слова действия, которые относятся к лисе. Түлкіге байланысты іс-әрекетті білдіретін сөздерді тап. Напиши их в тетради. Оларды дәптерге жаз. Слова действия: бежала, провалилась, прыгнула, выбралась. Словарные слова: яма, шұңқыр, не верь лжи, өтірікке сенбе. Упражнение номер 5. Рассмотрите картинки к сказке. Ертегінің суреттеріне қара. Определите последовательность событий. Оқиғалардың ретін анықта. Подберите к каждой картинке предложение. Напишите в тетради. Әр суретті сөйлеммен сәйкестендір. Дәптеріңе жаз. Первая картина: лиса провалилась в яму. Вторая картина: лиса обманула козу. Третья картина: коза осталась в яме. Перескажите сказку по картинному плану однокласснику. Сурет бойынша ертегінің мазмұнын сыныптасыңа айтып бер. Итог урока. Сегодня на уроке я узнала о народной мудрости. Я научилась слушать и понимать текст, пересказывать его по плану. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.